Ресейге салынған санкциялардың салқыны Қазақстандағы банктерге тие қоймапты. Керісінше, қаржы орталықтарына ағылған клиенттер саны артқан. Мәселен, қазірдің өзінде Ресей банктерінің салымшылары отандық қаржы орталықтарына 2 триллион теңгеден астам қаржы аударыпты. Санкцияның қыспағында қалған ресейлік кәсіпкерлерді өз бизнестерін біздің елге көшіріп, отандық банктерден шот астырып жатыр. Соның нәтижесінде қазақстандық банктердің активтері артып, кредиттік және депозиттік портфельдер Форте банктің өзінде 915 миллиардтан 2 триллион теңгеге дейін өскен екен. Биылғы жылдың 1-90-ында ресейлік үшіншілес банктің үлесі қазақстандық банк активтерінің 15%-ын құраған. Геосаяси жағдайдан кейінгі санкциялар әсерінен ресейлік банк қолданушылары өз салымдарын отандық банктерге ауыстырып, соның нәтижесінде Қазақстанның қаржы ұйымдарына шамамен 2,126 триллион теңге қаражат келіп түскен. Көптеген кәсіпорындар өз бизнестерін Қазақстанға көшіруде, тіпті өз өндірісін Қазақстанға келіп, одан әрі жұмысын Қазақстанда жалғастырғысы келетін өндірушілер бар. Бұл Қазақстан үшін үлкен мүмкіндік, бірақ біз қайталама санкцияларды абайлауымыз керек. Фортебанк қазір санкциялардың кері әсерінің алдын алу мақсатында бақылауды күшейткен. Ресей азаматтары мен компанияларының санкциялық тізімдерде бар жоғы жіті тексеріледі. Сонымен қатар банк Ресей және Беларусь азаматтарына есеп шоттарды бөлек ашады. Және оларда Қазақстан мен еңбек туралы келісім шарт болуы керек екен. Ағым өте үлкен. Біздің портфель 34%-ға өсті. Көбіне қазақстандықтар жұмыс істейтін салық төлеп, жалақы беріп отырған ірі кәсіпкерлер келеді. Сондықтан біз клиенттердің қаржылық жағдайын мүмкіндігінше тезірек қарауға тырысамыз. Фортебанк ағымдағы жылдың 3 айында өткен жылдың 12 айына тең клиенттер қабылдаған. Басқа банктерге де ағылған адам аз емес. Соның нәтижесінде депозиттер мен кредиттер портфелі өскен. Ақбота Базарбай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан.